Хабарымызды жалғастырамыз. Алматыда бірнеше уақыттан бері жұмысын қыздырып келген жезөкшелердің 4 ордасы анықталды. Әйгілі Сейфуллин даңғылын тексерген полицейлердің айтуынша, жын-ойнақтың бірі қонақ үйде, қалғаны жекелеген пәтерлерде орналасқан. Алайда қылығына қымсынбаған жеңіл жүрісті қыздар тәртіп сақшыларының дегеніне көнбей қарсылық көрсеткен. Полицейлер аяқ асты сау етіп кіріп келгенде барлығы сытылып кетуге тырысқан, бірақ құқық қорғау қызметкерлері біртінде 30-ға жоқ жезөкшені бөлімшеге жеткізіпті. Барлығы қара көз қандастарымыз екен. Ұсталғандардың жеке басы анықталып, 12 000 теңгеден айыппұл салынғасын қайта жіберілген. Ал арнайы орын ұсынған жеңгетайларды әкімшілік жауапқа тартылды. Оларды біз жеңгетайлық дерек бойынша сонан соң осы притондарды жасақтаған үшін айыптағанбыз. Егер олар соттың шешімін орындамай, өз үйлерін, мысалы, қонақ үйлерін жаппайтын болса, онда қылмыстық іс қозғайтын боламыз. 309-шы бап, жаза мөлшері 3 жылға дейін болуы мүмкін.